Коронавирустық пандемия кезінде полиция департаментінің қызметкерлері есірткіге жол жоқ атты акция өткізді. Іс-шараның мақсаты коронавирустың таралуына байланысты карантин жағдайында есірткіге қарсы үгіт насихат жұмыстарын жүргізу. Акция Тараздағы халық көп жиналатын ауыл береке базары мен Жеңіс саябағы аумағын қамтыды. Полиция қызметкерлері азаматтарға 2000 медициналық бетперде таратып, есірткінің қауіптілігі туралы айтып қана қоймай, карантиндік талаптарды да түсіндірді. Біз есірткіге қарсы акция өткіздік. Тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Сондай-ақ карантин талаптарының ескерілуін айтып, тегін 2000 бетперде үлестірдік. Ағымдағы жылдың 7 айында тәртіп сақшылары есірткі қылмысының 319 дерегін анықтаған. Оның ішінде 64-і есірткі сатумен айналысса, 28-і аса ірі көлемді есірткі сақтау ісі. Ал 3-і есірткі құралдарын насихаттау немесе заңсыз жарнамалау. Сондай-ақ есірткі құралдарының контрабандасы бойынша 2 қылмыс анықталған. Ал заңсыз айналымнан 2 тоннадан астам түрлі есірткі заттары тәркіленді. Оның ішінде 20 келіге жуық гашиш, 2 тоннадан астам марихуана, 1 келіден астам героин және 1 келіге жоқ синтетикалық есірткі саты бар. Перизат Қуатқызы, Самат Иранбек, 77 News.